Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Біздің бүгінгі тақырыбымыз қылмыстық құқық. Және біздің бүгінгі сабақта қарастыратын нәрсеміз ол қылмыстың өзі, қылмыстық құқық дегеніміз не, қылмыстық құқықтың принциптері қандай, қылмыстық жауапкершілік, қылмыстық жаза және жазаның түрлері. Енді сабақты бастасақ. Ең бірінші айтатын нәрсе бұл қылмыс. Қылмыс дегеніміз не? Бұл құқық бұзушылықтың бір түрі. Қылмыс басқа құқық бұзушылықтардан оның қылмыстық заңмен белгіленетіндігімен және оны жасағанда қылмыстық жауапкершіліктің болуымен ерекшеленеді. Жеке адамға, қоғамға немесе мемлекетке зиян келтірмеген және зиян келтіру қаупін туғызбаған іс-әрекет немесе әрекетсіздік қылмыс болып табылмайды. Бұл анықтамада қылмыстың формальды белгісі де, құқыққа қарсылық, материалдық белгісі де, қоғамдық қауіптілік қамтылады. Сондай-ақ айыптылық пен жазаланушылық та қылмыстық қажетті белгісіне жатады. Енді қылмыстық құқық түсінігі дегеніміз не? Сіздер оң жақтарыңызда көріп тұрғандарыңыздай, бұл біздің Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі. Қазіргі таңдағы қылмыстық құқық қылмыстылықты және қоғамдық қатынастар жүйесіне қауіпті іс-әрекет үшін қолданылатын жазаны айқындайтын заң нормаларының жиынтығынан тұратын құқықтың саласы. Қылмыстық құқық қоғамдағы конституциялық, азаматтық, еңбек, әкімшілік, қаржы салаларымен реттелетін қатынастарды қорғайды. Мысалы, меншік ең алдымен азаматтық құқық нормаларымен реттеліп қорғалады, бірақ меншікті қылмыстың қол сұғушылықтан, ұрлық, алаяқтық, тонау, қарақшылық қорғау қылмыстық құқықтың міндетіне жатады. Енді қылмыстық құқық принциптері қандай? Жаңа қылмыстық заңнамада, бұл 2015 жылы қабылданған қылмыстық кодекс, өзінің қолданысын тауып құқықты қолдану практикасында жүзеге асуға тиіс Қазақстан Республикасы қылмыстық құқығының принциптері. Ең бірінші кезекте бұл заңдылық принципі. Заң бәріне ортақ. Жеке адамда, заңды тұлғада, мемлекетте, президентте, премьер-министрде, үкіметте заңның алдында тең. Ешкімнің заңның алдында артықшылығы жоқ. Қылмыстық құқықтың келесі принципі азаматтардың заң мен соттың алдындағы теңдік принципі болып табылады. Менің айтқаным соған келеді. Заңға бәрі бағынады, заңның алдында барлығы тең. Сіздің ешкімнен заңның алдында артықшылығыңыз жоқ. Одан кейін кінәлі жауапкершілік принципінен жеке жауапкершілік принципі тікелей пайда болады. Бұл бағанаға кінәсіздік презумпциясы дегенге келеді. Одан кейін қылмыстық құқықтың негіз салушы принциптерінің бірі сапасында әділеттілік принципі бөлініп шығады. Барлығы заң мен судьялардың тәуелсіздігі және олардың дұрыс шешім шығаруы әділетті принципке жатады. Конституциядан қылмыстық құқық принциптерінің тағы біреуі тікелей бөлініп шығады. Бұл гуманизм принципі. Гуманизм деген сөзді сіздер естулеріңіз мүмкін. Бұл сөз негізі адамгершілік деген мағынаны береді. Гуман деген бұл жерде адам. Адамның адамгершілігі осы қылмыс жасаған кезде білінеді деп айтылады кейбір жерлерде. Енді қылмыстық жауапкершілік деген нәрсе бар. Құқықтық жауапкершіліктің бір түрі. Қылмыстық құқықтың салдары қылмыскерді жазалау түрінде көрініс табатын мемлекеттің мәжбүрлеу шарасы. Қылмыстық жауапкершілікке тарту қылмыстық іс қозғаудан, тергеуден және сот талқысынан тұрады. Қылмыс жасау кінәлі адам мен сот төрелігін атқарушы мемлекет арасында арнаулы қатынас тудыратын құқықтық факт. Мұндай фактіден кейін екі тарап үшінде міндет пайда болады. Мемлекет үшін өзінің арнайы органы арқылы қылмысты тергеу, қылмыскерді тауып, қылмыскерді жауапкершілікке тарту міндеті, ал қылмыскер үшін қылмыстық жауапкершілікті өтеу міндеті туындайды. Қылмысқа дайындалғаны, қылмыс жасауға оқталғаны, қылмыс жасауға қатысқаны үшін де адам қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Мысалы, ұйымдастырылған топ бір ұрлық жасайтын болса, онда ұрлыққа қатысқандардың барлығы да, нашухері тұрғанның барлығы да, жоспарды білген адамның барлығы да қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Енді қараңыздар, қылмыс жасаған адамға қолданылатын жаза немесе басқа да қылмыстық құқықтың шара қылмыстық табиғаты мен қоғамға қауіптілігінің деңгейіне, қылмыс жасау кезеңдегі жағдайға сай болуы тиіс.
менің бір байқағаным осы ұбт-да қаңтарда келген сұрақтардың бірі бұл қоршаған ортаға, мемлекетке, жеке адамға тигізетін зиянды біз не деп атаймыз дегенде қылмыс деп белгілейсіздер. Сондай сұрақ бар. Ешкім бір қылмысы үшін 2 рет қылмыстық жауапкершілікке тартылмайды. Жалпы тәртіп бойынша қылмыстық жауапкершілікке қылмыс жасау кезінде 16 жасқа толған ақыл-есі дұрыс адам тартылады. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 14-ші бабында көрсетілген қылмыстарды жасағаны үшін қылмыстық жауапкершілік 14 жастан басталады. Ішімдік, есірткі немесе басқа да уытты заттардың әсерінен мас күйде қылмыс жасау қылмыстық жауапкершіліктен босатпайды. Қылмыстық іс бойынша сезіктіні немесе айыпталушыны прокурордың, тергеушінің не анықтаушының қылмыстық жауапкершіліктен заңсыз босатуы сот төрелігіне қарсы қылмысқа жатады. Енді қылмыстық заңдар тарихынан. Енді оң жақтарыңызда сіздер 4 сурет көріп тұрсыздар. 4 суреттің біріншісі бұл Хаммурапи заңдары. Кезінде ежелгі дәуірде құл иеленушілердің құқықтарын қорғайтын алғашқы бір ірі заңдардың бірі болып табылады. Қазіргі таңда Ирак жерінде Ефрат пен Тигр өзендерінің бойында Вавилон деген қала болған. Сол Вавилон қаласының билеушісі Хаммурапидің жасаған заңдары. Келесі бір заңдардың бірі бұл үнділік дінбасылардың біздің заманымыздан бұрын 2-ші ғасырда жасаған заңы, бұл Ману заңдар деп аталады. Одан кейін қазіргі таңда өте ұқсас сол заңдарға біз қазіргі таңға дейін әлі сүйенеміз. Бұл кезінде ежелгі Рим және Грек құқығы, бұның барлығы қазіргі таңға дейін жұмыс жасайды. Қазіргі біздің заңнамалардың, құқықтың саласының дамуы осы ежелгі Рим мен Грек құқығына байланысты. Бұл қай жерден бастау алады? Бұл 6-ші ғасырда, жоқ, кешіріңіздер, 5-ші ғасырда біздің заманымыздан бұрын Рим қаласында ең бірінші 12 табличка тақтай жарияланған кезде, то есть заңдардың ең бірінші шыққанынан бастау алады. Одан бөлек демократия деген сөздің өзі бізде грек тілінен енген болатын. Негізі көп нәрсе, көп құқық ғылымындағы көп ұғымдардың көп бөлігі грек және Рим құқығынан алынған. Енді қазақтың қылмыстық заңдары қандай? Негізі біз үлкен Сахарада өмір сүргендіктен, қазақ Сахарасында өмір сүргендіктен біздің заңдарымыздың өзі сонау 13-ші ғасырдан бастау алады. Бұл Шыңғыс ханның жаса несіне байланысты, дала заңдарына байланысты. Одан кейін біздің қазақ хандығы қазақ Сахарасында пайда болған сәттен бастап Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, одан кейін Тәукенің 7 жарғы заңдары, Шыңғыс ханның жаса заңдарының толықтырулар мен жаңартпасы. 7 жарғының мысалы өте бір жаңалықтардың бірі бұл құн төлеу несі. Құн төлеу деген жаза түрі қолданылды. Оған дейін бұндай жаза түрі қолданылған емес, Тәуке ханның жасаған жаңалықтардың бірі десе де болады. Мысалы Қасым ханның қасқа жолында 5 бөлімнен тұрады. Одан кейінгі Есім ханның ескі жолы да бағана Қасым ханның қасқа жолын кішкене толықтырулар болды. Одан кейін 7 жарғы 7 бөлімнен тұрады. Бұл жерде мемлекеттік іс, одан бөлек шекараның мызғымастығы, адамдардың арасындағы құқық, қылмыс құқығы, қылмыстық заңдар, бұның барлығы осы жерде қарастырылған. Енді тәуелсіз Қазақстанның қылмыстық кодексі қандай? Оң жақтарыңызда көріп тұрсыздар, бұл бізде Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі. Ең бірінші қылмыстық құқықтың бірден бір қайнар көзі 1997 жылғы қабылданған Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі еді. Бірақ 1997 жылғы қылмыстық кодекс 2015 жылы өзгертілді. Қазіргі таңда 2015 жылы шыққан қылмыстық кодекс қылмыстық құқықтың негізгі қайнар көзі болып табылады. Одан бөлек Қазақстан Республикасының Конституциясы, Қазақстан Республикасының Конституциялық кеңесінің, кей елдерде ол Конституциялық сот шешімдері және Қазақстан Республикасы бекіткен халықаралық шарттар, ратификациялаған шарттар, одан бөлек балалар құқығына байланысты халықаралық құжаттар, бұлардың барлығы қылмыстық құқықтың негізгі қайнар көздері болып табылады. Енді келесі нәрсе бізде айтатын нәрсе бұл бізде қылмыстың түрлері. Онша ауыр емес, 2 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қолданылады. Онша ауыр емес қылмыстың өзі абайсызда және қасақана деп бөлінеді. Енді абайсызда жасалған қылмысты мысалы өзін өзі қорғау кезінде
жасалынатын қылмыстың түрі деп жатқызуға болады. Одан кейін қасақана деп енді өзі аты айтып тұрғандай, бұл жерде ұйымдастырылған қылмыс, мысалы ұрлық, алаяқтық, мошенничество, мысалы финансовый пирамида жасайтындар, бұл бізде ұйымдастырылған алаяқтық қылмыстың бір түрі болып саналады. Енді келесі қылмыстың түрі бұл орташа қылмыс түрі. 5 жылдан 10 жылға дейінгі аралықтағы бас бостандығынан айыру жазасы қолданылады. Бұл жерге біз жатқызамыз ұрлық, немесе адамды қорлау, немесе адамды ұрып соғу деген сияқты. Тағы бір келесі қылмыстың түрі бұл ауыр қылмыс жасау. Бұл жерде 12 жылдан жоғары бас бостандығынан айыру жазасы беріледі. Бұл жерде негізгі өлім, адамды өлтіру, немесе қасақана өлтіру, немесе ұйымдастырып өлтіру, одан бөлек тағы банктерді ұрлау, тонау деген сияқты жағдайлар жатқызылады. Келесі қылмыстың түрі бұл өте ауыр қылмыс жасау. Бұл 15 жылдан 25 жылға дейінгі. Бұл қылмыстар көбінесе өлім жазасы қолданылуы мүмкін бұл жағдайларда. Мысалы, бұндай қылмыстың түрлеріне террористік акт жасау, одан бөлек мемлекеттің құпиясын ашу деген сияқты, адамдарды сектаға кіргізіп, оларды алдау сияқты нәрселер, бұның барлығы өте ауыр қылмыс жасау болып табылады. Енді қылмыстық заң дегеніміз не? Бұл Қазақстан Республикасы бекіткен қылмыстық кодекс болып табылады. Ол ерекше және жалпы бөлімнен тұрады. Жалпы бөлімде гипотеза, тұжырымдама, ерекше бөлімде диспозия және санкциядан тұрады. Ерекше бөлімде 18 тарау бар. Диспозия деген нақты қылмыстың қол сұғушылықтың белгілеріне сипаттама береді. Санкция дегеніміз ерекше бөлім баптарында белгіленген жазаның түрі мен мөлшерін анықтайды. Қазіргі таңда 2015 жылы жазылған қылмыстық кодексте 467 бап бар. Енді келесі нәрсе бар, бұл бізде қылмыс жасаған адамға не беріледі? Жаза беріледі. Сот үкімі бойынша қылмыс жасады деп танылған азаматтарға қатысты әр елдің қылмыстық заңдарында көрсетілген баптарға сәйкес қолданылатын мәжбүрлеу шарасы. Жазаның негізгі мақсаты әлеуметтік әділетті қалпына келтіру. Заң бұзған адамдарды тәрбиелеп, қайта қатарға қосу. Оларды алдағы уақытта жаңа қылмыс жасаудан сақтандыру болып табылады. Бұл бағанағы жазаның негізгі мақсаты болып табылады. Енді келесі бір нәрсе бұл жазаның түрлері. Енді оларға тоқталып өтсек, бірінші айтылатын нәрсе бұл айыппұл. Айыппұл дегеніміз штраф. Қылмыстық құқық бұзушылық болса, онда кодексте көрсетілген мөлшерде айлық есептік көрсеткіш есебінде айыппұл төленеді. Мысалы, бұл жерде енді қылмыстық пен әкімшілік құқық бұзушылыққа ұқсамайды, бірақ енді айта кетейін. Әкімшілік құқық бұзушылықта көбінесе қамаққа алу деген жоқ. Ол жерде көбінесе айтылатын нәрсе бұл айыппұл салынады. Мысалы, автобуста жол ақысын төлемеуге байланысты 2 айлықтық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Мысалы, үлкен мөлшерде алаяқтық жасайтын болса, қылмыстық кодексте ол адамға айыппұл салынады, немесе конфискация жүргізіледі. Тәркілеу деп аталады. Оның дүние мүлкін тәркілеу мүмкін, үйін тартып алу мүмкін, немесе бағанағы үлкен мөлшерде айыппұл салу мүмкін. Ол 200 айлықтық есептік көрсеткіштен жоғары болуы мүмкін, 500 айлықтық есептік, кейбір жерлерде даже 1000 айлықтық есептік көрсетінен жоғары болуы мүмкін. Келесі түзету жұмыстары. Сотталған адамның қайтара қылмыстық құқық бұзушылық жасаса, онда оның жалақысынан айыппұл немесе оны түзету жұмыстарына жібереді. Еңбек лагерлері деген нәрсе бар, сол еңбек лагерлері осы түзету жұмыстарына жатқызылады. Келесі нәрсе қоғамдық жұмыстар. Сотталған адамның жергілікті атқарушы органдар қоғамдық орындарда ұйымдастыратын белгілі бір біліктілікті талап етпейтін тегін қоғамдық пайдалы жұмыстарды орындауынан тұрады. Бұл 150 сағатқа дейін, даже 200 сағатқа дейін, одан бөлек 450 сағатқа дейінгі аралықты құрауы мүмкін бұндай қоғамдық жұмыстар. Енді тағы жазаның түрлері бұл бас бостандығын шектеу. Сотталған адамға 1 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге пробациялық бақылау белгілеуден тұрады. Ол арнайы құқық қорғау органдарында неге тұрады? Бақылауға тұрады. Одан бөлек ол үй қамаққа отырғызылуы мүмкін. Бас бостандығын шектеу сотталған адамның тұрғылықты жері бойынша қоғамнан оқшауланбай өтеледі. Келесі нәрсе бас бостандығынан айыру. Сотталған адамды колония, қонысқа жіберу, немесе жалпы қатаң ерекше режимдегі түзеу колониясына, немесе түрмеге отырғызу арқылы оны қоғамнан оқшаулауды білдіреді. Қазіргі таңда бізде Қазақстанда колониялар баршылық.
олардың ең ірісі Тараз қаласында орналасқан. Келесі жазаның түрі және ең ауыр жазалардың бірі бұл өлім жазасы. Ату жазасы адамдардың қаза табуымен ұштасқан террористік қылмыстар үшін, сондай-ақ соғыс уақытында жасалған аса ауыр қылмыстар үшін ең ауыр жаза ретінде белгіленеді. Ондай жазаға кесілген адамға кешірім жасау туралы өтініш хат беру құқығы беріледі. Мысалы, Қытайда мынандай практика бар. Егер қылмыстық өлім жазасы кесілетін болса, онда қытайлық қылмыскер өзінің әрбір атылған оғының ақшасын өзі табуы тиіс. То есть еңбекпен табуы тиіс, немесе туысқандары оған жіберу тиіс. Егер ол өлім жазасына кесілсе, мысалы электрон столға отырғызу, одан бөлек ату жазасы белгіленеді. Сол мысалы қараңыздар, қылмыстың мынандай несі бар, енді жазаның түрі бар. Енді бас бостандығынан айыру, өмір бақиға отырғызылатын орындар, колониялар бар. Колонияларда отырғаннан кейін оның денесі сол колонияда, сол колонияның жанындегі мүрдеге жерленеді. Мысалы Америкада мынандай практика бар. Бір қылмысқа бір не беру мүмкін, мерзім берілуі мүмкін, екінші жасалған қылмыс үшін тағы мерзім берілуі мүмкін. Мысалы, кейбір ақш-тың соттарында көретін нәрселер бар. Ол 3 пожизненный беріледі деп айтылады, 3 өмір бақиға беріледі. Ол 3 өмір бақиға беріледі дегеніміз сіздер дұрыс түсінсеңіздер. Біріншіден қараңыздар, егер ол бірден 4-5 қылмыс жасайтын болса, онда бірінші жасалынатын қылмысына 10 жыл, 15 жыл берілетін болса, екінші қылмысына ол 40 жыл беруі мүмкін. Сондай сияқты 4-5 қылмыс жасаған адамдардың қылмыстары бір-бірінің үстіне не істейді, біріктіріледі да өмір бақиға қылмыс беріледі. Мысалы қараңыздар, егер ол өте ауыр қылмыстың 3-еуін жасайтын болса, егер ол 3 ауыр қылмыстың жазасы өмір бақиға колонияда отыру болатын болса, онда оған 3 пожизненный береді. То есть ол адамның 300 жыл өмір сүру емес, ол адамның сол қылмыстық кодексте көрсетілген нәрсені орындауында. Енді бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті деген ойдамын. Қылмыс дегеніміз не, қылмыстық құқық дегеніміз не, қылмыстың принциптері дегеніміз не, жазаның қандай түрлері болады, жаза дегеніміз не, оның барлығы сіздерге түсінікті деген ойдамын. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.